міндеттенме мемлекет бөлінгеннен кейін мемлекеттің бүкіл заңнамалары бұл конституция негізделеді. Сондықтан ол зайырлы болғаннан кейін мектептегі мейлі ол жеке мектеп бола берсін, білім министрлігінде бекітілген білім стандартпен жүреді. Заң бәріміз ортақ, зайырлық нәрсені сақталу керек. Құқықтық тұрғыда түсіндіру керек деп ойлаймын. Қазір мүфтиятта бізде балиғат жасын 15 жаста бекітті ғой. Баланың өз таңдауы болу керек. Мәжбүрлік бұл заңға да қайшы. Конституцияда 12-ші бапта көрсетіледі. Кезген адам мен адам бостандығы ол тумасынан берілген. Ол мүмкін ата-анасы болса күшті мәжбүрлігі ешкім хақы жоқ. Дінде де білім алу парыз. Ол намаз, ораза қалай парыз етілген болса білім алу да парыз. Бір ғалымның тамаша сөзі бар. Түні бойы құлшылық жасағаннан бір сағаттық білім алған абзалырақ дейді. Қазақта айтады ғой, оқығанның көзі ашық деп. Өйткені оқу арқылы, білу арқылы бұл адам көзі ашылады. Яғни сон нәтижесінде оның қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін көз жетеді. Мысалы енді қараңыз, тек қана дін дейтініміз, діннің өзі оқы деп тұр. Сіз Құран оқысаңыз да, пайғамбар хадистерін оқысаңыз да, жалпы шариғат қарасаң оқы дейді. Бірақ бұл жерде оқы нені оқып тұр? Бұл жерде тек қана Құран оқы, дінімізді оқы деген сөз емес. Бұл мейлі физика болсын, бұл химия болсын, биология болсын, бұл да ғылым. Қай елде ғылым білім жоғары деңгейде болатын болса, ол ел мықты.